Рахат, қандай кітап оқудасың? Мен дәл қазір телеарнаның тарихына жеткен еңбек сіңірген Байдулла Қонысбектің сұхбаттарына арналған «Дарабоздар» деген кітапты оқып жатырмын. Бұл кітаптың... Ал соңғы рет қандай кітап оқыдың? Соңғы рет оқыған кітаптарым Мырзагелді Кемел ағамыздың «Ақыл қалтасын» оқыдым, қателеспеймін, 10 томдық, дәл өзі жаңа жылда сыйлыққа алған болатын. Әзір де сол кітапты оқып жатырмын, барлық көрерменге кеңес беремін. Ал сен соңғы рет қашан кітап оқыған болатын? Менің шынымды айтайын, осы бір-екі айдың көлемінде бардым демей қояйын, соңғы рет қашан барғаным есімде жоқ. Десе де менің үйімде атамның жинаған кітап қоры баршылық. Яғни бір бөлмеде толығымен кітапхана, менің үйімнің бір бөлмесі кітапхана десем де болады. Сол жерден кітаптар алып, жиі оқимын деп айта алмаймын бірақ. Жалпы қыздар осылай ақталғанда, аталарың арқасында ақталғанды қашан қоясыңдар? Барсаңдаршы кітапханаға, адам болып сендер де, бесті түсетін сендер ғой. Адам болып деп артық кетіп қалмады. Таң атпай, жоқ, әзірге жоқ. Себебі кітап оқысаңған адам боласың деген сөз ғой. Әрине, қалжыңыз салды. Себебі қашанда сенің сөз саптауың арқасында, біз қандай ситуациялардан, біраз ситуациялардан шыққан болатынбыз. Иә, құрметті көрермен, сіздерде қашанда кітап оқыңыздар, әлгінде айтқандай, әркімнің үйінде жеке кітапханасы болғаны абзал. Себебі жеке кітапхана атадан балаға мұра болып қалатын тағы да кереметіне. Ал қалалық кітапхана олардың әл-ауқаты қалай, біз дәл қазір осы туралы сөйлесетін боламыз. Ал бізде қонақта келіп отырған Шымкент қаласы жасөспірімдер кітапханасының қызметкері Құнза Елекеева апайымыз. Қош келдіңіз апай, қалыңыз қалай? Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім керемет, үлкен рахмет. Неге таңның нұрымен сіздерге бүгін келіп қалдық. Керемет. Жалпы біз таңертең тұрған кезде айналамыздың бәрі камера, ақпараттар, ұрсалды сияқты кез келген ситуациядан сылып кететін қыздар тақсындағы. Ал сіздерде тек қана кітаптар қалай болады? Жалпы бізде тек қана кітаптар емес. Бұл кітап, кітаптың синонимі бұл оқырман. Оның синонимі бұл керемет әдеби дүние. Сондықтан да өздерің сияқты кітаптың артында мыңдаған, миллиондаған оқырмандар тұр. Сонымен қатар зиялы қауым өкілдері, ақын, жазушылар. Сондықтан да кітап жалғыз емес. Керемет. Ал кітапты жалғыз етпейтін сіздердің жасап жатқан іс-әрекеттеріңіз. Ал бүгінгі таңда Шымкент қаласы жасөспірімдер кітапханасының тыныс тіршілігі қалай жалпы? Сол туралы айтып өтсеңіз. Қандай тың бастамалар бар? Қандай керемет жаңалықтар бар? Шымкент қалалық жасөспірімдер кітапханасы, енді бұл әмбебап профильді кітапхана. Кітапхана жасөспірімдер кітапханасы деп аталғанмен, біз барлық жастағы оқырмандарға қызмет көрсетеміз. Жалпы кітапхана 1978 жылы құралған болатын. Ең көне кітапханалардың бірі? Жоқ, ең көне емес. 44 жылдық тарихы бар кітапхана. Енді бұл 44 жылда кітапхана көптеген жетістіктерге жетті. Жалпы өзің де біздің оқырманымызсың. Менің студентім Рахат. Осы орайда біздің көрермен үшін де тағы да айтып өтейін. Мақтаныш мен үшін. Мен Шымкент қаласы жасөспірімдер кітапханасының тұрақты оқырманым. Сонда келіңіздер, сонда білім алыңыздар. Сонда жалпы дәл осы жердің қызметкерлерінің, білмеймін, кітап қауіп берудегі, кітапты түсіндірудегі деген білмеймін бір ерекше өзіндік бір тәсілдер бар. Өзіме жеке қатты ұнайды. Қазір осы туралы басынан аяғына сұрап аламыз. Сөз өзіңіз апай. Жалпы енді мына Рахаттың өзінің арнайы біздің кітапхананы шақырудың өзі жалпы жасөспірімдер кітапханасының қызмет көрсету бөлімінің үлкен бір жетістігі деп ойлаймын. Жалпы оқырманмен тікелей тілдесіп, оқырманды қорқытып алмай, кейде болады ғой, шошытып алмай, жалпы тілдесу арқылы, сөйлесу арқылы, әңгіме құру арқылы оқырманға қандай кітаптар ұнайды, немен қандай кітап қызықтырады. Бірден күрделі кітап бермей тұрсаңыз, жалпы оқырманның қызығушылығына біз көңіл бөлуіміз керек. Оқырмандар көбіне қандай кітапқа қызығушылық арттыруда, қандай бағыттағы? Жалпы енді қазір мынау 21-ші ғасырда жастарға мотивация беретін кітаптар өте үлкен сұраныста. Жалпы мынау мазмұндама қоғамдық қорының жетекшісі Шыңғыс Мұхан ағамыздың оқуға тиісті 10 кітабы жалпы үлкен сұраныста. Қуаныш Шонбайдың 7 мотивациялық кітабы бар. Оның ішінде екінші болма кітабы үлкен сұраныста. Оқырмандар таласып алып жатады. Луиза Хейдің «Өмірің өз қолыңда» кітабы. Хэл Элроттың кітаптары, психологиялық кітаптары. Таң Шапағаты кітабы бар ғой, қазір енді өздеріңіз оқып жүрген шығарсыздар. Үлкен сұраныста, сонымен қатар енді әдеби кітаптарға да мына сұраныс азайған жоқ. Жалпы оқырман әртүрлі. Дегенмен де мотивация беретін, дұрыс бағыт бағдар беретін, ақ пен қараны ажыратуды үйрететін кітаптарды оқырмандар өте көп сұрайды.
Ал кітапхананың сонша жылдық өтілі бар, тәжірибесі бар қызметкер есебінде біздің көрермендерге деген кеңес беріңізші, оқуға құндай апайдың критерийлері бойынша оқуға міндетті деген үш кітапты айтыңызшы, жастар оқуы керек үш кітап, қай кітаптар? Енді ең бірінші Мұхтар әуезовтің Абай жол роман эпопеясын мен бірінші әрқашанда қай жерге барсам да айтып жүремін. Абай жолы ол біздің өмірлік ұстанымымыз болу керек және оны міндетті түрде біз оқуымыз керек. Екінші кітап мен өзім өте қатты жақсы көретін жазушы Шерхан Мұртазаның Қызыл жебе романы. Енді бұл романды оқып шықса кез келген оқырман, бұл енді күрделі роман дегенмен де бұл біздің тарихымыз. Бұл біздің енді мынау тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы. Бұл 30 жылдыққа қалай жеттік? Қандай тарихи оқиғалар болды? Осы кітапты міндетті түрде оқып шығу керек. Енді 3 кітап мен үшін аз, мен кітапханашы болғандықтан. Тағы да Шерхан Мұртаза ағамыздың Ай мен Айша романын дәл қазір интернеттен көріп, мазмұнын оқып алсаңыздар болады. Бұл өте керемет роман. Қазір мынау барлығы дамыған заманда іші пісіп жүрген жастардың. Бірақ осы романды оқысаңыздар, кішкене қара нан мен судың қадірін түсініп қаласыздар. Осы кітаптармен оқуға ұсынатын едім. Және де үшінші кітап, енді Шерхан Мұртазаның екі кітабын атап өттім ғой. Тарихшы, шежіреші Момбек Абдакумұлының Зобалаң романы. Бұл роман не туралы екенін рахат білесіздер. Көзіңізге жас алмай, бұл тарихи оқиға ғой негізі. Оқи алмайды оқырман. Мен өзім оқығанда басын жылап, соңында дірілдеп кітаптың бетін жапқан болатын. Міндетті түрде оқырмандарға осы кітапты оқуды ұсынамын. Ал мынандай сөздерден кейін Арсал, сен кітапханаға қашан барасың енді? Алдағы күндері барамын деп ойлаймын. Міндетті түрде әлеуметтерден арнайы пост мені және Құнзай апайды белгілеп арнайы пост күтеміз. Егер де біздің осындай керемет сөздеріміз бір ғана ең құрғанда жанын жатқан Ырсалдың кітапханаға алып баратын болса, бұл біздің жетістігіміз. Ырсалда Зобалаңды бастасын, одан кейін Ай мен Айша, тағысын тағы ең соң Абай жолынан алып түрелсе, демек бір адамның тағы да бір кемелділікке ұмтылғандығына деген біздің тағы да бір кішкентай ғана баспалдағымыз болады. Құнзай апай, осы орайда бізде көбінесе мынадай сұрақтар бар, өзімде осы сұрақтарға көп кезіген, бірақ жауап бере алмайды екен. Жалпы біз көбінесе әлгінде өзіңізге айтып отырсыз, әңгімені Абай жолынан бастаймыз. Неге Абай жолынан бастаймыз? Себебі Абай жолы оқығанда тым ауыр кітап болып есептеледі. Абай жолын бір рет оқыған адам бірден ұғына кетуі дерлік мүмкін емес. Ал бірақ біз бірінші Абай жолын кеңес береміз. Ал кітап оқырман таңдайды дейді. Осы нәрсемен қаншалықты Абай жолын алғашқы оқитын кітаптардың қатарында кеңес беру дұрыс? Жалпы енді қазір мынау интернет дамыған заманда біздің кітапханада мына аудио жазбасы бар. Жалпы қиын дегенмен де Абай жолы бұл, егер біз осы кітапты міндетті түрде оқып шығыңыз десе, оқырман бірден бастамауы мүмкін. Дегенмен де оның санасында жүреді. Санасында жүреді. Мүмкін мектеп оқушысы болсын, мүмкін жоғарғы оқу орнының оқушысы болсын, міндетті түрде ол санасына сіңіреді. Бірінші сен оқушың керек, сен міндетті оқуың керек деген сияқты түрткі беру арқылы жүрегіне кішкене болса да осы кітапты міндетті түрде әйтеуір оқып шығуым керек деген кішкене болса да сигнал, психологиялық дайындық. Сондықтан да солай мен міндетті түрде айтамын, себебі оқымай өтпесін деймін. Қазақ болғаннан кейін енді мен оқымадым деп айтып отырмын, өзі ұят деп ойлаймын. Сондықтан оқырман жайлап Абай жолына өзі келеді. Бірақ кітапханаға келген оқырман ең алғашқы әңгімеден бастайды, поэзия оқиды. Содан жайлап-жайлап өзінің деңгейінің көтерілген байқаған кезде Абай жолын сұрап келеді міндетті түрде. Мен осы орайда Құнзай апай, жалпы ең соңғы рет кеше ғой деймін, қателеспесем, мені қатты ойландырған тағы да бір осы кітап мәселесі ғой, мақтағыз бен мысық ертегісі. Мақтағыз бен мысық ертегісінің өзінің болмысы өте қатты күрделі. Мысалы бүгін бізде үйретіп жатқанбыз балаларға, біреу бір ұрса кешіріңіз деп айналып өте, үлкен селау тағысындағы жануарлары қамқор бол деген сияқты пункттер. Ал мақтағыз бен мысық ертегісінің мағынасы түсініксіз. Бірінші мысық мақтағыздан сұрайды, мейізім қайда деп, одан кейін мысық оның қатығын төгіп жібереді, одан кейін анау мақтағыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Енді осы бір эпизодтың өзінде үлкен бір жауыздық жатқан секілді, қалай ойлайсыз? Енді жалпы бұл мақтағыз бен мысық біздің балалық шағымызда да болды. Біз оған ешқандай сын айта алмаймыз. Бұл ертегімен біз өстік. Сондықтан да енді біз қазіргі таңда, енді мен атап өтейін, бір мақтағыз бен мысықпен бір шектеліп қалған дүние жоқ. Себебі қазір мына Алтын Саха баспасынан көптеген ертегі кітаптар шығып жатыр. Бұл кітаптардың айырмашылығы неде, ерекшелігі неде? Қазір арнайы QR кодталған кітаптар шығып жатыр, иә? Мына мектепке бармаған, әріп танымайтын, бірақ оқуға деген ынтызасы зор бүлдіршіндеріміз бар ғой. Міндетті түрде анасының телефон, ұялы телефон арқылы аудиожазбасын тыңдай алады. Бұл
кітаптарын. Сондықтан да... Бізде ертегін қоры көп. Да, ертегін қоры көп. Ал Мақтағыз бен Мысықтың бұл мазмұнына әр кітаптың, мысалы, фантазиялық кітаптары болсын, детектив болсын, оның ішінде адам өлтіріп жатады, ұрлыққа бар жатады. Бірақ соңы қалай аяқталады? Соңы түрмеге түседі, абақтыға түседі, дұрыс па? Басында мен кейде оқитын бір кітаптар, ұрлыққа барып, соның жолдарын көрсететін кітаптар бар ғой. Бірақ оның соңы қалай аяқталып жатады? Түрмемен аяқталып жатады. Адам сәл ойланады, соңында білет, оның жақсылыққа апармайтын. Сондықтан да ақ пен қараны ажырататын адам санасына байланысты ғой. Кез келген дүние қазір интернетте де не бір дүниелер жатыр. Бірақ соны ажырататын адам санасы. Сондықтан да адам өзі кішкене ойланса, оны түсінеді. Керемет. Арнайы маманнан бәрібір жауабын алып, бәрібір ерекше, біз ойлансақ, атысты ойланып кетіп қалады екенбіз. Енді осы орайда жалпы, біз көбінесе мынандай дүниеге мән бермейтін секілдіміз. Оқушыға немесе оқырманға кітап ұсынудың мәдениеті туралы айтып беріңіз жалпы. Алғаш рет бізде көріп отырған көрермен ішінде де болу керек, әлде кітап оқымаған немесе кітапқа деген зейін жоқ адамға қандай кітапты кеңес бересіз жалпы? Неден бастау керек? Енді мынау бірінші рет кітапханаға оқырмандар келіп жатады. Жалпы ең бірінші күліп қарсы алу. Бұл ең бірінші. Оқырманды күліп қарсы алсаңыз, ол ішінен айтады, ойын айтады. Қандай оймен келгенін. Кейде егер кітапханашы қабағын түйіп, қараспанды түнертіп, қабыл алатын болса, ол берген кітабын алып кете салады, ендігі мәрте келмейді. Сол кітапты өткізетін кезде ғана келеді. Немесе өткізбейді мүмкін. Артынан хабарласып, сол берген апай өзі жүгіреді. Немесе рахат сияқтылар телефонын алмай қояды. Телефонды алмай қой мүмкін. Сондықтан да ең бірінші күліп қарсы алу керек. Оқырманның, мысалы, маған өзіме тарихи кітаптар ұнайды. Жалпы рахат саған кітаптар ұнайды. Әдеби бағытта. Әдеби бағытта. Біз соны сұрап аламыз. Содан ары қарап біз іздестіреміз. Мүмкін ол біздің зиялы қауым өкілдерінің кітаптары, мүмкін жаңа кітаптарды оқысы келетін шығар. Оқырманмен тілдесу арқылы көп деген дүниелер білуге болады. Жалпы жай ғана сөйлесу арқылы. Бір үйдің балдарындай дейді ғой. Әдемілеп сөйлессеңіз оқырман ішіндегі бүкіл арманын айтады. Кейде айтады, мен бір бай болғым келеді, бірақ мынандай үлкен кітап оқығым келмейді апай дейді. Сол кезде қысқаша мазмұн берілген кітаптарды ұсынамыз. Біз енді жалпы барлық кітапты оқып үлгермесек те, біз аннотация деген болады. Кішкене ғана кітапты ашсаңыздар, кішкене ғана нұсқа беріледі. Бұл кітап осы туралы, бұл жерде осындай қызықты оқиғалар берілген. Соны оқып алу арқылы біз оқырманға кітапты ұсынамыз. Енді осы орайда кітапхана қорында қандай жаңалықтар бар апай? Осы туралы айтып өтсеңіз, қандай кітаптармен байып отыр жалпы кітап қоры? Қаншалықты маңызды? Иә, бізде енді 168544 кітап қорымыз бар, жалпы дамып жатыр, үлкен қор. Меніңше 20 мыңнан астам оқырман санымыз бар. Кітап бізде міндетті түрде оқырмандардың сұранысы бойынша біз кітапқа сұраныс береміз. Жалпы егер де қазір енді рахат өзің білетін шығарсыңдар, Қайрат Жолдыбайұлының «Кемел адам» кітабы бар ғой, иә? Қазір мынау жарнама арқылы «Кемел адам» кітабы бүкіл жастардың санасына сіңірілді, әлеуметтік желі арқылы, соны ағылып келіп жатыр. Осы «Кемел адам» кітабы бар ма? Ал ол «Кемел адам» кітабы біздің қорда жоқ екен. Біз не істейміз? Біз міндетті түрде түртіп аламыз. Біз ендігі тапсырыста осы кітапты міндетті түрде алып келеміз. Сіз бір айдан кейін келіңіз, немесе екі аптадан кейін. Демек, алдын ала келіп тапсырыс беріп кетуге болады. Иә, кейде оқырмандардың сұраған кітап болмаса, бізде ол жоқ деп қайтармаймыз ғой, біз жазып аламыз. Бұл ендігі жолы осы кітапты біз тапсырыс береміз. Сіз алып кетесіз. Оқырман талабына сай жұмыс жасау. Енді осы орайда бізге WhatsApp желісінен келген тағы да сұрақ бар екен. Құрметті көрермен, сіздерді кітап мәселесі қызықтыратын болса, міндетті түрде экранның сол жақ бөлігіндегі жазылып тұрған WhatsApp номеріне хабарласыңыздар, таңғы тілектеріңізді білдіріңіздер, бүгінгі келіп отырған қонаққа сұрақ жолдаңыздар. Сұрақ мынадай, Құнзай ханым, жалпы кітапханашылармен қалай онлайн байланыс орнатуға болады? Мысалы, келмей-ақ байланыс сұрап тұр, ондай мүмкіншіліктер бар ма жалпы? Жалпы енді мына кітапханада мына карантин басталған кезде біз онлайн режим не екенін түсіндік қой барлығымыз. Біз Facebook, Instagram, YouTube әлеуметтік желілерінде қарқынды жұмыс жасаймыз. Дегенмен де біз өзіміздің енді ол группада сенде барсың иә, мына Темірқазық бізде группасы бар. Сол жерде сонымен қатар оқырмандар бізге WhatsApp-қа сұрайды, апай, осы кітаптар бар ма? Көріп беріңізші қордан. Біз барамызда компьютерға саламыз, осындай кітаптар бар ма?
жоқ болса жоқ, бар болса келіңіз бар екен деген сияқты. Осындай бірден қазір автобустар жүрмей қалды, қоғамдық көліктер жүрмей қалды. Сол кезде жауап беріп, осылай онлайн режимде жұмыс жасадық оқырмандармен. Керемет. Демек, оқырманның көңілінен қашан да шығуға тырысып барып жатырмыз дейсіз. Енді оқырманмен жұмыс жасаудың тағы да бір керемет қырсары ол ақынмен жұмыс жасау. Одан алдындары ақындармен тыңғылықсыз кәдімгідей күн сайын бір кездесулер болып жататын. Енді менің де бос уақытым болмай қойғандықтан мен кітапханаға көп қадам басып жүргенім жоқ. Алдын ала мойындайын және кешірім сұраймын. Ал кітапхананың тыныс-тіршілігінде ақындардың орны бүгінгі таңда қаншалықты маңызды? Енді жалпы айтып жатырмын, кітап, жазушы, ақын, оқырман барлығы бір ұғым деп. Біз енді ақын жазушыларды мейлінше көп шақыруға тырысамыз. Мына зиялы қауым өкілдерімен кездесу бізде мына аптасына 2 рет өтіп жатады. Онлайн режимде болатын болса сыр сұхбат өткіземіз. Мына Фейсбукта оқырмандар сол жерге сұрақтар қойып жатады. Автормен тілдесеміз жеке. Көбінесе қандай ақындар келеді, қандай жазушылар келеді деп бізде оқырмандар сұрайды. Сондықтан да автор мен кітапты жақындастыру мақсатында біз міндетті түрде ақын жазушыларды шақырамыз және маңызы өте зор. Дәл осы жобаның маңызы өте қатты зор. Ал алдағы уақытта кімдермен кездесіп жоспарлап отырсыздар? Енді жалпы қазір мынау парасат жол жобасы бар ғой. Осының аясында біз ақын жазушылармен ауқымды кездесу ұйымдастырдық. Сонымен қатар Құрал Көмек ағамызбен. Жалпы енді біз өзіміздің жалпы жергілікті ақын жазушыларды шақырамыз. Себебі өзіміздің оңтүстік өңірінен шыққан ақын жазушылар дәріптеу енді кітапхананың басты міндеті. Сондықтан да қазір жас ақындарды көбіне шақырамыз. Арайлы Мұраталиева, Ақбота Бейбітбек, Дәурен Айманбетов. Өзіңіздің замандастарыңыз. Өзіміздің замандастарымыз. Себебі жастарды мінекей насихаттау керек кеңінен. Осы ақын жазушыларды біз алға қойып жатырмыз, кітапханаға шақырып, сыр сұхбат жүргізуге. Керемет, дәл осында жоспарларыңыз қашан да жүзеге аса берсін, Құнзай ханым. Себебі сіздердің әрбір жұмыстарыңыз біздің көрермен үшін, біздің жалпы шымкенттіктер үшін, Қазақстан үшін өте қатты маңызды. Себебі кітапхананың ұлт болмысындағы орны өте қатты орасан маңызға ие. Айтады ғой, бір кітапхана жабылатын болса, бір түрме ашылады деп. Әрине, мемлекетімізде түрме ашылмасын, сол үшін кітапханалары жабылмасын. Ал кітапхананың жабылмауы құрметті көрермен сіз бен біздің қолымызда. Себебі кітапханаға қашанда барып, өз қажеттілігімізге байланысты кітапты уақытылы сұрап, ол кітапты оқи алатын болса, кітапхананың маңызы қашанда арта түспек. Ал маңызын жоғалтпаған дүние ешқашанда жайылмайды. Былайша айтқанда трендте болады. Олай болса, апай, дәл осындай алтындай уақытыңызды бөліп бізге келіп, біздің көрермендерімізге кітап оқудың формуласымен бөліскен үшін сізге үлкен рахмет. Ал дәл қазір біздің көрермендерімізге де таңғы тілегіңіз болса, мархабат. Құрметті, біз оқырмандар деп сөйлейміз. Құрметті оқырмандар, жалпы енді мен бір жобаны ұмытып кеттім. Жасырын камера, біз сіздерді іздеп жүрміз атты жобаны ұйымдастырып жатырмыз. Бұл жоба қазір енді кітап оқып жатқан, жолда кітап оқып жүрген, қоғамдық көлікте кітап оқып отырған азаматтарды көру аз ғой. Сондықтан да әр кітапханашыға осындай тапсырма берілді. Егер де кітап оқып жатқан жолаушыны немесе саяхатта демалушыны көрсе, біз міндетті түрде суретке түсіріп аламыз. Және де ол оқырманға барып тілдесіп, кітапханаға шақырамыз. Жылдың соңында ең қызықты, ең мазмұны көлемді кітапты оқыған оқырмандарды марапаттайтын боламыз. Сондықтан да кітап оқып жүріңіздер, кітапханашылар міндетті түрде сіздерді байқап, осы жобаға қатыстырады. Я құрметті көрермен, бізбен бірге дәл қазір өзінің алтындай уақытын бөліп келген кісілер Шымкент қаласының маңызы бар кітапханаларының бірі, Шымкент қаласы жасөспірімдер кітапханасының қызметкері Еликеева Құнзай ханым болатын. Олай болса, біз бағдарламаны одан әрмен әуелеткен әнмен жалғастырамыз. Арнадан алыстамаңыздар. Таңғы тілектеріңіз болса, мархабат WhatsApp желісіне келіп керемет тілектеріңізді білдірсеңіздер болады. Осы орайда оқи кетейін, бізге дәл қазір WhatsApp желісінен керемет хабарлама келген секілді. Енді дауыс шыққаннан кейін оқығың келіп тұрады. Иә, оқиын. Соңы 2202 есімді байланыс номеріндегі біздің көрермен жазыпты. Ассалаумағалейкум, барша Шымкент қаласының тұрғындары, күндеріңіз сәтті өтсін. Қалайсыздар? Таң нұры бағдарламасының жүргізушілері, мен маған айтқан шығар енді. Айдар әпкені бүгінгі дүние есігін ашқан күнімен құттықтайын. Бақыт мол, табыс, тек сәттілік тілеймін. Ізгі ниетпен Нұрмахан дейді. Иә, құрметті көрермен, біз әлгінде ғана әріптесіміз Айнұр ханымды құттықтадық. Айнұр ханым, сізге бүгінгі расымен толағай табысты, ең керемет жасыңыз, ең керемет күндеріңіз бүгін болсын дегіміз келеді. Ал бағдарламаны одан әрмен әуелеткен әнмен жалғастырамыз. Арнадан алыстамаңыздар.